Мағыналай. Кімде кім салауат айтып тұрып, өзінің тілегін де ешнәрсе қоспай, құр салауат айта берсе, Алла Тағала ол тілегін сұратпай ақ береді дейді. Ол сұрамайды. Мысалы, ойлаңызшы, сіз мұқтажсыз, сіз бір жерге тіршілігіңізге бір мұқтаждық пайда болып тұр. Сіз сол мұқтаждығыңыз, е, Аллахым, осы бір мұқтаждығымды жауып берші, немесе бір қарызымнан құтылайыншы, немесе алдында бір үлкен бір жауапты іс тұр, содан аман есен өтейінші. Жоқ, оны айтпай ақ қой дейді. Соны айтпай ақ, құр пайғамбарымызға беріліп, ана нәрсені жүрегіңнен алып таста, сөйт те салауат айта берші дейді. Сен соны табасың. Бұл пайғамбарымыздың уәдесі.